Павлодарда 100-ден астам саяжай учаскесі жанып кетті. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Яблынка бау-бақшасындағы 35 шағын үйдің күлі көкке ұшты. Өрт 6 гектар аумақты шарпыған. Бағбандардың еңбегі зая кетті. Еккен егіні мен үй жайлары жарамсыз болып қалды. Ну, буквально минут 15-2 и все. Өрт айналдырған 15 минуттың ішінде айналаны күл талқан етті. Үйді тастап қаштық, өйткені құрғақ шөп болғандықтан тілсіз жау тез тарады. Соның кесірінен үйім, қоршаулар, егіп болған құлпынайлар мен күлдерімнің бәрі жанып кетті. Енді маған шығынды кім өтеп береді? Қазір келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Өрттің неден шыққаны әзірге белгісіз. Ал металлург бау-бақшасында болған өртке құрғақ шөпті жағу себеп болған. Тілсіз жауды ауыздықтауға 40-тан астам өрт сөндіруші мен 10 шақты техника жұмылдырылды. Соңғы өрт бізде металлург бау-бақшасында болған. Өрттің себебі бізде ол қоқысты және де құрғақ шөпті жағу кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзылуы. Осы факт бойынша бізде кінәлі адам ұсталды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 336-бабы бойынша жауапкершілікке тартылды.